Қытайдың оңтүстігін басқан топан судан 37 адам қаза тапты. 6 тұрғын ізім ғайым жоғалып кеткен. Миллиондаған адам жапа шегіп отыр. Бұл туралы Синьхуа агенттігі хабарлады. Табиғи апат елдің Гуандун, Гуйчжоу, Цзянси және Хуннань провинцияларын жайлаған. Өңірде өзендер арнасынан шығып, ондаған мың баспана шайылған. Жүздеген мың тұрғын қауіпсіз орынға көшті. Ал 264 мың гектар егіс алқабы су астында қалып қойды. Қазір апатты аймақта 16 көлік магистралі жабық тұр. Көптеген қала тұрғындары сыртпен байланысты мүлдем үзген. Топан судан келген шығын көлемі 1 миллиард доллардан асты.